Семиде арғы ата мертүрік біз қазақ еліміз атты танымдық кеш өтті. Ақын Құсмілия Нұрқасымның бастамасымен ұйымдастырылған шара тәуелсіздік күні қарсаңында Алашорда үкіметінің 107 жылдығына орай ұйымдастырылды. Шара қалалық мәдениет үйінде қала тұрғындары мен зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен өтті. Кеш барысында жас ұрпақты отаншылдық рухқа тәрбиелейтін тарихымыздан сыр шертетін күлтегін фильмінен үзінді көрсетілді. Біз тынады, өлімді болады. Сонын арнай Монголияға барды. Арғы ата мертүрік біз қазақ еліміз жобасының авторы алаштанушы ақын қоғам қайраткері Құсмілия Нұрқасымның бастамасымен бұл шара алаштың 90 жылдығынан басталды. Бұл алашорда гимнінің алғашқы жолы деп атап өтті жоба авторы. 2008 жылдан осы уақытқа дейін бұл жоба арғы ата мертүрік біз қазақ еліміз атауымен келе жатыр. Сондықтан алашорда үкіметі оның жаңағы бүгінгі аталып жатқан мереке соған арналған. Сол алаштықтарға арналған Семей алаштың астанасы. Біз енді не құрлым жастар келсе дейміз бұнда. Өзі Мұхтар өзі айтады. Қазақ мектебінің екі алтын діңгегі бар дейді. Біреуі тілі мен өнері дейді, екіншісі тарихы дейді. Тарихты білмей, ол жастар патриот болмайды. Кеш барысында қалалық мәдениет сарай әртістерінің мерекелік бағдарламасы көрермен назарына ұсынылды. Сондай-ақ ақындар шеруінде қаламыздың жас ақындары ел, ұлт, алаш тақырыптарына арналған жыр шумақтарын арнады. Ізін жалғап бабамның көтеріп көкке жалауын, аманат қылып арқалап орындаймын талабын, адамзаттың алабын, атырабына түрленген биіктен төмен қарадым. Қыран мұнда тұлпармын, елеңдеп өрге шабамын, басқалар от болса, көгінде күн боп жанамын. Тәуелсіздік бәрінен қымбат, оны табысты әрі бақуатты мемлекеттің тірегі саналатын қастерлі құндылық ретінде көздің қарашығындай сақтау ата бабаларымыздың және келер ұрпақтың алдындағы қасиетті борышымыз. Бүгінгі өтіп жатқан концерттің жастар үшін тәрбиесі өте зор. Неге десеңіздер, себебі бізде қазіргі таңда тәуелсіздік үшін күрескен боздақтарымыздың көбінің есімдері ұмытылып бара жатыр. Соларды жастар санасына қайтадан сіңіру мақсатында осындай керемет шағын түрде әдеби кеш өткізіп отырмыз. Тәуелсіздігіміз бен алашорда үкіметінің 107 жылдығына орай өткізілген тарихи кештің тәрбиелік және танымдық мәні зор болды. Жұлдызай Маратқызы, Аян Серғазинов, Семей телеарнасы.